Арқалықта 5000 ірі қараға шақталған бордақылау алаңы ашылды. Ет комбинаты келесі жылы іске қосылады. Кәсіпорын бұдан былай шикізат тапшылығында көрмейді, себебі құнарлы азық жеткілікті. Арқалық маңындағы бордақылау алаңы 3 жыл ішінде бой көтерді. Жобаның құны 2 миллиард 700 миллион теңгеден асып түсті. Құрылыс жұмыстарына мемлекетте сүбелі үлес қосты. Осы нысанның құрылысына да біз өз жағымыздан жергілікті атқарушы билік біраз қолдау көрсетті. Инженерлік жерлерді салып берді. Сумен қамту, жаңа электр қуатымен қамту, тағы да басқалармен қамту бойынша бюджеттен қаржы бөліп, оның барын жаңадан құрылыс жүргізіп жеткізіп бердік. Мал семіртетін алаңда бір мезетте 5000 ірі қара ұстауға мүмкіндік бар. Оның тең жартысы қазақтың ақбас сиырлары. Құнарлы азық пен салмақтары жарты тоннаға жеткізіледі. Бір жылдық малдарымыз қазір 400 келідей тірі салмақ тартады. 300-ге таяу ет береді. Бір жылдық малдар. А 2 жылдық осы жаңағы 370 килограмм ет береді. Олар 500-600-ге дейін барады. Бордақылау алаңы малды жергілікті халықтан бөлек көршілес Амангелді, Жангелдин, Наурызым ауданы және Ақмола облысының тұрғындарынан қабылдайды. Осылайша ауыл фермерлеріне төрт түлікті қаладағы осындай нысандарға тасымалдаудың қажеті жоқ. 2018 жылы мясо комбинат ашылған. Бұл бізге толық 2022 жылдан бастап мясо комбинатымыздың толықтай 100% жұмыс жасауына үлкен көмек болып отыр. Келер жылдан бастап Арқалық өңірінде тағы бір ірі мал семіртетін шаруашылық ашылмақ. Оның қуаты 10 мыңдай сиыр мен бұқа өсіруге жетеді. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.